Маңғыстау облысы да мемлекеттік қызметшілердің жалақысы 35%-ға өсіп, мүмкіндігі шектеулі жандардың жәрдемақысы көтерілетініне қуанып отыр. Қазақстанда тұңғыш рет 1%-ақ несие беріп, өзгеге үлгі болған облыс басшысы Ералы Тоғжанов бүгін кәсіпкерлерді салықты ықтиятты төлеуге шақырды. Биылғы жыл Маңғыстау үшін жаңалыққа толы болмақ. Бұрын жұртқа жұмбақ күйінде келген тариф жүйесі енді бәріне жария болады. Осылайша тұрғындар әр тиынның қайда кетіп жатқанын бақылай алады. Ал ең төменгі жалақы көлемінің көтерілуі әсіресе мемлекеттік қызметшілер мен мүмкіндігі шектеулі жандарға тиімді екен. 28 мың қызметкердің еңбек ақысы орта есеппен 35%-ке өседі деген сөз. Сондай-ақ 25 мың мүгедекке берілетін жәрдемақының мөлшерде көбейеді. Сол себепті әрбір бюджеттік мекеме өз қызметкерлерінің жалақысын көбейту бойынша тиісті есептерді облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасына тез арада тапсыру қажет. Қазақстан бойынша бірінші рет 1%-ық несие Маңғыстауда ғана беріле бастады. Алайда сыйға сый, сұраға бал. Ералы Тоғжанов миллиондаған ақшаны айналдырып отырған кейбір кәсіпкерлердің табысын жасыратынын айыптады. Жауапсыздарды салық төлеуге шақырды. Жалпы биыл 600 кәсіпкерлік нысаны салық рақымшылығынан үмітті екен. Ал кейбір бағдарламалардың ұзарғаны олардың табысын еселей түседі. По госпрограммам у нас дорожная карта 2020. Жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы біз зауыттар салып жаңа жұмыс орындарын ашамыз. Несиенің жеңілдетілгені бізге де өте тиімді. Облыста үш ауысымдық мектеп проблемасы толық шешіле қойған жоқ. Ақтауда бір, Мұнайлыда екі мектепте сыныптар толы отыр. Ал жолдаудың міндеттерін жүзеге асыру арқылы бұл да оң шешімін табады деген үміт бар. Айсар Айтман, Саламат Қайпов, Информбюро, Маңғыстау облысынан.